Армысыздар, бұл асарқа бағдарламасы сіздермен әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық-түрік мәселесінің ең мәнісін мәлімдеп, астың дәмдісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аманат. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция. Бірлесе отырып, көпке қол жеткіземіз. Бүгінгі хабарымызда талғам таразысында шпрот. Көктемнің бір күні жылға азық. Бүгін сынарығындағы өлер ашақ. Асарқаудың ас үйі жаңа жұлдызды мәзірін ұсынады. Кеңес кезінде қалбырдағы майлы шпрот мерекелік дастарханның ажырамас бір бөлігі болатын. Оны жеңіліп бастық ретінде салатқа да қосып пайдаланады. Соңғы кездері шпрот дайындауға деген талап күшейтілген. Өйткені майда шабақтарды қақтау кезінде шпротта бенспирен дейтін түрлі қауіпті ісік тудыратын канцероген түзеледі екен. Шпроттың дәмдісі мен пайдалысын қалай білуге болатынын Құралай Әбенова жақсы біледі. Консервіленген өнімдердің арасындағы ең өтімдісі майлы шпрот. Табиғатта мұндай санаттағы балықтың 5 түрі кездессе, оны өндірушілердің саны 100-ден асып жығылады екен. Бүгінгі талғам тарасының үлкен дастарханда кішкентай балықтар, дәлірек айтқанда майшабақтан жасалған майлы шпроттарды таңдаймыз. Төрт мемлекеттен келген өнімдердің атауы және құрамы бір болғанымен, қалбырдың ішіндегі балықтың түрі әртүрлі болып шықты. Ал тұтынушыларымыз олардың дәмін көріп, өз ойларын білдірді. Мен 38-ші балыққа дауыс бердім, өткен ол маған өте ұнады. Оның ерекше дәмі, ерекше көрінісі беті, например, болады. И сонымен өзінің дәмімен ұнады. 10-ші нөмір балыққа дауыс бердім. Онда басқаларға қарағанда тұздылығы, дәмі жақсы болды басқаларға. Дәмді сол үшін дауыс бердім, өзіме ұнаған. Тұтынушылар сараптамасын қорытындылайтын кежетті бірінші орынды 7 дауыспен 10-ші нөмірлі тосты Босман өнімі еленді. Ал тұтынушылардың 6-ауына ұнаған Либава өнімі 2-ші орында. Ал Селесте маркасы үштікті түйіндеді. Енді бұл шпроттар кәсіпқойлардың сынынан өтеді. Алматы технологиялық университетінің мамандары қалбырдағы майлы шпроттарға қатысты барлық мәліметті білет. Сондықтан ба тұтынушылар тәуірдеп таңдаған 10-ші нөмірлі шпротты технологтар 4-ші орынға ысырып тастады. Рыба... Консистенциясы құрғақтау қаттылау. Енді мен өз басым 5 балдың үшін берер едім. Біріншіден балық бір текті өңделмеген. Екіншіден балықтың тек бір түрі ғана емес, бірнеше түрі кездесті. Ондай болады әрине, бірақ оны дұрыстап сұрыптаған жөн. 38-ші нөмірлі Либава шпротын мамандар жоғарғы сапалы және консистенциясы барлық стандартқа сай деп бағалады. Нәтижесінде ең жоғарғы ұпай алған бұл өнім 2-ші орыннан 1-шіге көтерілді. Тұтынушылар сараптамасында ең соңғы орында қалған 22-ші нөмірлі ригалық шпроттар 2-ші айналымда 3-ші орынға бірақ шықты. Оған тым көп ұсталған құрғақ деген мін тағылса да, сарапшылар ақылдаса келе мұны өнімнің технологиялық ерекшелігі деп тапты. Мемлекеттік стандарт бойынша майлы шпроттың құрамы 75% майшабақ тұқымдастардан, ал қалғаны тұз және майдан тұруы керек. Балық басынан шіреді дейміз, ал қалбырдағы балықтың сапасын қалай анықтаймыз? Балықтың ұсталғаны білініп тұру керек, бірақ оның өткір иісі мен дәмі болмау керек. Ұсталған консерві балығын жегіңіз келсе, ондай бөлек өнім бар. Балық консистенциясы біркелкі болуы шарт. Сондай-ақ балықтың сәл жұмсақ болуына рұқсат етіледі. Ал оның өзі сары, алтын түстес, күміс шоталы болуы тиіс.
Дәрігерлер ыстау нәтижесінде шпрот құрамында ағзаға зиянды заттар түзілетінін ескертеді. Дегенмен майшабақтың құрамында А, Б, Е сияқты дәрімендер де бар. Оған қоса қаныққан май қышқылдары мен ақуыз, фосфор, кальций кездеседі. Алайда мұндай пайдалы заттарды тек сапалы өнімнен алуға болады. Ал бұған талғам тарасы мен сарапшылар кеңесі сізге көмекші болады деп үміттенеміз. Шару адам үшін көктемнің бір күні жылға азық. Сұрыпталған тұқым сайланған техникадан бастап ауа райының қалай болары да фермерге маңызды. Аграрлық нарықтағы соңғы өзгерістер де күзгі молшылыққа мұрындық болады. Олай болса, жаңа аграрлық маусымның жаңалықтары туралы келесі бейне материалымызға назар аударыңыз. Биылғы көктемгі егіс науқанының қарсаңында ауыл шаруашылығы министрі мен Қазагро ұлттық холдингінің басшылығы фермерлерге біраз жағымды жаңалықты жариялады. Асылжан Мамытбековтің хабарлауынша, майлы және дәнді бұршақты дақылдарды өсіретіндерге берілетін субсидия сомасы көтеріледі. Жалпы егін шаруашылығына берілетін субсидия 71 миллиард теңгеден асады. Барлық дақыл бойынша егістік алқабының көлемі көбейеді. Ең бастысы, фермерлер үшін дизель жанармайының бағасы жыл соңына дейін бекітілген бағада сатылады. Жанар жағармай бойынша 1 литріне 95 теңгеден аспайтын баға бекітіліп, тиісті 360 мың тонна көлемінде жанар жағармай нарықтан әлдеқайда арзан, тұрақты түрде бағамен бекітілді. Соның арқасында көктемгі егіс жұмыстарына тиісті қажетті барлық мәселелер үкімет тарапынан шешілді деуге болады. Өз кезегінде Қазагро ұлттық холдингі көктемгі егіс пен егін орағы науқандары кезінде фермерлерге 40 миллиард теңгеге несие береді. Несиенің жылдық үстемақысы 5%-дан аспайтын боп бекітілді. 2014 жылдан бастап енді өткен жылдары міне егін шаруашылықтарға осындай біз кредит береміз. Осы жылы осындай шешімге үкімет келді. 40 миллиард теңге үкіметтен бөлініп отыр. Ол не жылдың басында бөлінеді. 90-да біз ол кредитті үкіметке жабу керек. Бюджет кредиті. Енді қазір оны өткен жылдары біз енді Қазагро арқылы беретін, Прод корпорациясы арқылы енді қазір оны нетіп, біз енді шаруаш қожалықтары енді бізге ғана келмей, банктар да осындай қаржы нелерге беретін жағдай бар. Шаруа адам үшін көктемнің бір күні жылға азық. Қазгидрометтің болжамынша, биыл ел аумағында көктем тек наурыздың аяғында күшіне енеді. Есесіне мамандар топырақтағы ылғал жақсы деп отыр. Бұл жағдайда егіс жұмыстарын қысқа мерзімде аяқтаудың маңызы зор. Қазагро холдингі көктемгі науқанға қажет техника сатып алуға 10 миллиард теңгеден астам қаржы бөледі. Қазірдің өзінде холдингтің еншілес компаниясына аймақтардан түскен өтініштің сомасы 8 миллиард теңгеге жеткен. 2,5 айдың ішінде Қазагро қаржы филиалына 150-ден астам өтініш түсті. Соның ішінде оның 50%-ның көбі мақұлданып, техника алып келініп жатыр. Бүгінгі 151 дана техника алып келінді. Соның ішінде 91 дана трактор, 2 дана комбайн және де басқа да техника алып келініп жатыр. Техника 12,8%-мен беріледі. Оның 7%-ын үкімет өз мойнына алады. Биылғы жылдың тағы бір жаңалығы Қазагро өтініштерді қарау мерзімі мен талап етілетін құжат санын қысқартып отыр. Мәселен, техника алуға өтініш берген шаруа 10 күн ішінде нақты жауап ала алады. Қазагро холдингі жаңа егіс жұмыстарына осындай дайындықпен келіп отыр. Ендігі кезек фермерлерде. Дәрігерлер көктем туа дәрумендерге бай көкөністерді көп жеуге кеңес береді. Ал бұл кезде көк шөптің бағасы көкке көтерілетіні белгілі. Себебі ерте пісетін көкөніс нарығы 80% шетелдің қызанақ қиярынан тұрады. Ал олардың экологиялық сапасына базардағы сатушыдан өзге ешкім кепілдік бермейді. Қытай мен Өзбектің өніміне көмілген отандық нарықты өз көкөнісімізбен қалай толтыруға болады? Аяжан Амантайқызын тыңдап көрейік.
Алматының Алмалы ауданында орналасқан мына сауда орны қаладағы ірі базардың бірі. Мұндағы азық-түлік қатарында адам аяғы көп жүреді. Сырт қарағанда жұрт әсіресе картоп, сәбіз секілді көкөністі көп алып жатқан секілді. Алайда экономистер кереғар дерек ұсынады. Есеп бойынша елдегі әр адам жылына 146 келі көкөніс жеуі тиіс болса, нақты өмірде небәрі 72 келісін тұтынамыз. Яғни 2 есе төмен. Ал жеміс-жидекті қажетті мөлшерден 5 есе аз жейміз. Мына ғылыми нормамен есептегенде біз толық қамтамасыз етпейміз. Көбінесе бір 18-20 адам басына шаққанда 18-20% ақ. Мұның басты себебі ішкі нарықтағы сұранысты жыл 12 ай толық қамтамасыз етуге мүмкіндік жоқ. Содан келіп қыс-көктем айларында баға шарықтап кетеді. Маусымаралық кезеңде жеміс пен көкөніске деген сұранысты Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжанды былай қойып, Иран, Израиль және Қытайдан келетін өніммен жабуға мәжбүрміз. Бізде жаздың күні көбінше өзіміздің өнімдерді қолданамыз. Шет мемлекеттен өнім келмейді. Өйткені шет жақ өзіміздің өнімдер арзан болады. Шет мемлекеттен жаңағы жолы бар, несі бар қымбат, бізге олар тура келмейді жаздың күні. Ал қыстың күні біз жақтарда теплица аз болғандықтан шет мемлекеттен сатамыз. Түйткілді тарқатудың бір жолы технологиялардың тиімділігінің көмегімен өнімділікті өсіру. Үкімет ондай шаруаларға қол ұшын беруде. Мәселен, тамшылатып суғаруды қолға алғандарға субсидия беріледі. Екіншіден, мамандар ірі жылыжай кешендерінің құрылысын қаржыландыру кең көлемде жалғасуы керек деп санайды. Соған келекті құрал-саймандар әлі жеткіліксіз болып жатыр. Ал енді онсыз енді мына жылыжайлардың үлкен өнім алуда қиындау. Себебі жаңа технологиялармен жұмыс істеу керек қой. Сосын екіншіден оларға жаңа инфрақұрылымы жақындату керек. Қазір елде жиналатын көкөніс пен жеміс-жидектің 70%-ден астамын үй шаруашылықтары мен ұсақ қожалықтар береді. Маусымаралық кезеңде жаңа піскен көкөніс пен қамтамасыз етуге олардың қауқары жетпейді. Мұнда да шешімін күткен мәселе көп. Біріншіден шаруаның дені өнімін күздігіні арзанға сатуға мәжбүр. Өйткені өнімді қыс бойы сақтауға мүмкіндік жоқ. Бұл жағын жеміс пен көкөніс сақтау қоймаларын салумен шешуге болады. Оған да қаржы бөлініп жатыр, бірақ оны енді жаңа қоймаларды жаңа технологиямен жағы тазалайтын, тазалап кіргізетін, шығаратын, сақтайтын болу керек жаңа технологиямен. Ол да арзанға түспейді. Бірақ енді дегенмен шетінен ақырын салынып жатыр, бірақ әзір ол енді жетіспейді. Сарапшылар жеміс пен көкөніс нарығын отандық өніммен толтыру үшін астық секторында жақсы нәтиже көрсеткен мемлекеттік саясатты тәжірибеге алуды ұсынады. Яғни мемлекет жеміс пен көкөніс өсірушілермен өзара тиімді шартқа отырып, оны өсіруден бастап сақтауға дейін қатыса алар еді. Соның арқасында ұсақ шаруашылықтар аяғынан тік тұрып, көкөніс пен жыл бойы қамтамасыз ету үшін жылыжай салуға мүмкіндік алады. Үнемі жолда жүретін өнер адамдарының көбі ас пісіруге шорқақ деген ұғым бар. Бұл ой шындыққа қаншалықты жақын деген сауалды жұлдызды мәзір айдарына келген кезекті қонағымызға қойған едік. Қонағымыз сұрағымызға дәмді жауабын берген секілді. Бұған дәл қазір сіздер де куә боласыздар. Тербелген қызғалдағымсың, билеушең мен ән салған. Жұлдыз мәзір айдарының бүгінгі қонағы әнші Көркем Сейсенбек. Қош келдіңіз. Рахмет әйгерім. Армыстар барша Қазақстанның көрермендері. Мен сіздерге бүгін айсберг салатын дайындап бермекшімін. Бұл салатты дайындауға мынандай көкөністер қажет болады. Бұл айсберг шөбі, екінші рукала шөбі, үшінші өзімізде өсетін көкпияз және сарымсақ. Одан кейін қаймақ, тұз және қара бұрыш. Осылармен осы айсберг салаты осылай дайындалады. Қазір оны көресіз. Сонымен қатар албырт балығы қосылады. Иә, албырт балығы қосылады. Бұл сүрленген, дайын. Неден бастаймыз? Ең бірінші, мынау мен аламыз. Айсберг шөбін аламыз да. Бұны мен сізге беріп жіберейін. Менің де көмегім керек болар. Міндетті түрде сізге. Мен істейін онда. Қазір сіз мынаны аршып бересіз, әзірлеп кәдімгі. Ұсақтап турап, дайындай берес. Шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Ой, енді айгерім. Жоспарларыңызбен бөлісіп,
bizim көрермендерimizi bir қуантып алмайсыз ба? Алло жаным деген әнін жазылды. Көше әні. Соған бейне клип. Оған енді бейне клип түсіру мәселесі қазір қарастырылып жатыр. Жылдам-жылдам шешілмейді. Неге бұл әрқашан осылай созып жүреді деген мүмкін жана біреулерде көкейінде сұрақ болар. Оның себебі менің жана айтады спонсор дейді ғой, демеуші. Демеушіңіз жоқ. Менің демеушім жоқ, продюсерім жоқ. Мен өзіммен өзім жұмыс жасап жүрген адаммын, сондықтан ептеп-ептеп жайымен жай ғана қозғалып келе жатырмын. Сіз айсберг шөбін салып болдыңыз. Осы жеткілікті екен. Ендігі кезекте не? Мен де міне болып қалдым. Ендігі кезекте рукала шөбін аламыз. Қолыңыздан ең дәмді шығатын тағам қандай деп ойлайсыз өзіңіз? Ең дәмді шығатыны беш бармақ. Беш бармақ. Қамырын өзіңіз жайсыз ба? Енді кезінде мен мектеп оқып жүрген кезде өзім жайып, өзім дайындайтынмын. Себебі біздің үйде қыз бала ерте тұрмысқа шығып кетті да. Сол кездерде қамырды да өзім жайып, өзім илеп, өзім салатын бәрін. Енді бертін келе оның бәрін қойдық. Қазір енді жай-жай аш қалмаудың жағдайын жасаймыз. Мен онда міне кейіңіздер, пияз бен сарымсақты сақтап турадым. Енді осыны құясыз? Осыны құю керек, үстіне. Қасықпен үстіне саласыз да? Бәрін сала беруге бола ма екен? Жоқ, бәрін салуға міндет емес. Жартысын салып көрейік бірінші. Осыған тұз бен бұрыш қосуымыз керек. Онда сіз мен кейіңіз балықты турай беріңіз. Мен тұзды, бұрышты сала берейін қолымның мөлшерімен. Көркем, балалық шақта әнші болам деп ойладыңыз ба? Кім болам деп армандап едіңіз? Мен мәселен дәрігер болам деп армандағам. Мен енді балалық шағымда көршілеріміздің үй жағына барып, шарбақ дейді ғой, ауласында. Қалған ескі кастрюль, шелек, ыдыстардың бәрін қойып, содан кейін ағаштан гитара жасап, сондай ойындар ойнап, ән салып солай армандайтынбыз. Кішкентай кезімде өнер адам болатын. Иә, өнер адам болуды армандайтынмын. Мен міне соусты әзірлеп болдым. Осының ішіне құя беремін. Иә, мынаған құя беріңіз. Мен былай алайын. Тұз бен бұрышты былай қояйық. Мүмкін керек болып қалуы мүмкін бізге. Міне енді соусты ішіне құямыз. Міне, мен араластыр болдым. Онда міне мынандай әдемі ыдысымыз бар. Осыған сала берейін. Иә, сала бер. Өте оңай және тез әзірленетін салат екен. Міне. Құрметті көрермендер, көркем екеміздің әзірлеген айсберг салатымыз дайым болды. Иә, айсберг салаты өте дәмді салат. Сіздердің де отбасыларыңызда осындай әдемі дәмді салаттар және тағамдар толы болсын. Әрқашан қазақ еліміз жарқын көңілгеймен әдемі астары алдында болсын. Рахмет. Ас арқаудың асыйында сіздерге дәм әзірлеп көрсеткен әнші Көркем Сейсенбек. Рахмет. Ән шашуыңыз бар болса, айтып жіберсеңіз. Тұңғиық терең сырымсың, атыңды айта беретін. Сен менің көгершінімсің, сағынып қайта келетін. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро ұлттық басқарушы холдингі. Агроөнеркәсіптік кешеннің нақты жобаларына тиімді инвестиция. Бірлесе отырып, көпке қол жеткіземіз. Сіздер Асарқау бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда болған Әйгерім Дауылбай. Айтпағымыз осымен тәмәм. Келесі Асарқауда кездескенше, дастархандарыңыздан дәм үзірмесін. Омақты инвестициялар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға арналады. Шағын және орта агробизнеске қолдау көрсетілуде. Ауылдарда мыңдаған жұмыс орындары құрылуда. Біз республиканың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған агроөнеркәсіптік кешендегі ірі жобаларды қаржыландырамыз. Біз мал шаруашылығын дамытуға және астық өсіруге қолдау көрсетеміз. Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің қызметі әр үйдегі береке үшін, елдің қуаты мен беріктігі үшін. Ауыл бізге аманат.